бет бөрінің сүйектерін атаңыз, көрсеттіңіз. Екінші қадам, калориметрик әдісі бойынша қандағы гемоглобин құрамын анықтау, гемометр сәні әдісі. Бет сүйектерін атаңыз, көрсеттіңіз. Бұл негізден бет сүйектер ос зигоматикум, жоғарғы жақ сүйегі максила, төменгі жақ сүйегі мандибуля. Мұрын сүйегі ос насале, көз жақ сүйегі ос лакримале, таңдай сүйегі ос палатину, және бет сүйектер ос зигоментум, және тіләс сүйектері ос хеудем болып табылады. Және өрі сүйек бар, бұл өрі сүйек вомер. Калориметрик әдісі бойынша қандағы гемоглобин құрамын анықтау гемометр сәні әдісі. Бұл гемометр, бұл қандағы гемоглобин мөлшерін анықтау үшін сәні гемометр қолданылады. Яғни бұл сасықтан алған қанды аш хлор ерітіндісімен араластырып, эритроциттерді ыдыратып, жаңа құрамындағы гемоглобиндерді сары суға шығарады. Және бұл стандартты гематин ерітіндісін өзара араластырып, жаңа зерттеліп отырған қанды гемоглобин мөлшерін анықтайды. Негізінен бұл гемоглобинді қалыпты жағдайда ер адамдарда 130-160 грамм бөлігі литр, ал әйелдерде 120-140 грамм бөлігі литр болып табылады. Yes.